Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Жұлдызай Тока Бока Орл. Менің арнама қош келдіңіздер. Сіздер мені кетпен, кетпеші, кетпеші деп жаныңыздан, мен амал жоқ, ну, кетпеуді шештім. Ну, келдім, қайтып оралдым. Ну, «Игра в кальмара», екінші сезон, үшінші бөлім, соңғы бөлім болуы мүмкін. Ну, арнамызға лайк басып, тіркеліп, комментария жазып кетіңіздер. Қоңыраушаны да басуды ұмытпаңыздар. Біз бастаймыз. Достар, мұнда көптеген адамдар қостым. Себебі мұнда адам жетпей қалатын болғандықтан адам қостым. Кешіріңіздер. Ну, сериалды бастаймыз. Бұл жерде сендерге ойын шартын түсіндірейін. Бұл жерде қазір ән қосылады. Ну, сендер ән біткенде біз қанша адам екен, қанша адам кіретінін айтамыз. Ну, мына есіктерге кіресіңдер. Сендер сол санмен мына есіктерге кіресіңдер. Ну, екі адам болса, екі адам кіру керек. Ал о екі адамнан үш адам болып артық кіріп кетсе, онда атамыз. Не екі адамға бір адам жетпей қалса, атамыз. Ну, сыртта қалып қойғандарды атамыз. Ойын шартын түсінген шығарсыңдар. Ну, бастаймыз. Достар, айтпақшы, мен жәнегі әнді жаттамағанмын, сосын бүйтіп «Jingle, jingle» деп качевание ойната беремін. Jingle, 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 jingle. Үш адам. Бізге тағы бір адам керек. Бізге бір адам керек. Жүр сен бізбен бірге. Қалай мен? Кір. Жүр. Бізге жүр сен. Кір мынаның ішінде. Жоқ, жоқ, мені тастамаңдар. Кешір. Уақыт бітті. Шыға беріңіздер. Қорқынышты ойын болды ғой. Короче, ойынды жалғастырамыз. Jingle, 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 jingle. Екі адам. Жүр. Сен менімен жүр. Жоқ. Кешір, балақай. Мен ше? Сен менімен кір. Жүр. Жоқ. Ол менімен кіреді. Жоқ, менімен кіретін еді ғой. Жоқ, мен кірем. Менің өлгім келмейді. Жоқ. Пақ. Шыға беріңіздер. Аман ба ол? Сен амансың ба? Уф, аманбыз. Сенің есің дұрыс па? Мен нағызбен кіріп бара жатқан едім ғой. Менің өмірім бірінші орында. Жымды екен ғой, мынау. Jingle, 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 jingle. Бұл соңғысы. Jingle, jingle, jingle. Төрт адам. Нашли көп қой. Кеттік. Жоқ, мен тастамаңдар. Жүр, жүр, мынаға кір. Ешкім қалмады. Шыға беріңдер. Ну, адам азаймаған соң тағы біреу ойнаймыз. Jingle, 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 jingle. Бір адам. Жүгір, жүгір, жүгір. Кір. Жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ. Есік жоқ па? Кешіріңдер. Жоқ, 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 біз өлгіміз келмейді. Пах, пах. Такка шыға беріңіздер. Жарайды, сіздер ойнап қалдыңыздар. Ну, жүріңіздер. Мен мұны босқа қалдырмаймын. Әкел мылтығыңды. Не істеп жатсың? Мә. Ей, жағаласпа оған. Мына мылтықты біреуің алыңдар. Мен аламын. Бұл жерден қашуымыз керек. Жүріңдер. Оу, сен қате нәрсе таңдап тұрсың. Сен бетіңді аш. Не үшін ашуым керек екен? Немесе өлесің. Ойбай, қорқып қалдым. Бұл жерде мыңдаған әскер бар. Сендердің екі оқтарың қалды. Шамамен. Біз өлсек те берілмейміз. Қырсық екенсіңдер. Мә, иығым. Мынау менің ағам емес па? Аға, сіз ба анау? Иә, мен, не болды? Сен қалайша бұндайға бардың? Сенің ағаң ба? Иә. Ұстаңдар мынаны. Жоқ. Ат. Қарындасым, сен сондай бұрынғыдайсың. Бір адамдардың кегін алмаса қоймайсың. Жарайды, бүгінше мен сендерді босатайын, бірақ 3-ші сезонда сендер көрерсіңдер. Бізді босатты ма? Сонда біз ақшасыз қайтамыз ба? Ну, бірақ жандарың аман қалды ғой. Біз ақша үшін ойнадық қой бұны. Бізге ақша керек. Енді ақша бермесе не істейміз? А? Ақшаларды не үшін тастады? Білмеймін. Бұл точно ақша ма? Ақша! Бәрімізге бір-бірден екен. Бірақ бұл ақшаларды біреумізге ғана беру керек еді ғой. Білмеймін. Бірақ біз бұл жерде қашып кетейік тез-тез. Жанымыз барда. Ақшаны алдық қой ең баста. Достар, короче, осылай қашып кетеді. Но бірақ және қыз кек алмай қоймайды да. 3-ші сезон болады. Ну, мына жәнегі қарабардағы адам, ну, мынаның және бас кейіпкердің ағасы болып кетеді. Ағасы, ну, қарындасын бір рет қана кешіреді. Ну, арнамызға лайк басып кетіңіздер. Мен сіздерді қызықтырып қалдырып кетейін. Бір сұрақ қалдырып кетемін. 3-ші сезонда не болады? Және ағасы неғып ақшаны берді? Және де ағасы қарындасы ағасын бұл үшін кешіре ма, кешірмей ма? Или сол ойынға келіп ағасын өлтіре ма, өлтірмей ма? Ну, бұл сұрақ, көп сұрақ қалдырып кетемін. Осы сұрақтарға жауап көріңіздер. Сіздердің жауаптарыңызбен видеоны, ну, шығарамын. Ал, сау болыңыздар.